Испанияның Каталония автономды аймағы тәуелсіздігін жариялады. Аймақ парламенті өңірдің тәуелсіздігі туралы қарарды дауысқа салып, басым көпшілігі қолдады. Парламентте дауыс берген депутаттардың 72-сі қарарды қолдаса, тек 10-ы ғана оған қарсы шыққан. Тағы 2 депутат сайлау жәшігіне бос қағаз салған. Оппозициялық партия өкілдері болса, парламент дауыс бермес бұрын залдан шығып кетті. Ал ел премьер-министрі Мариано Рахой мемлекеттегі заңды тәртіпті қайта қалпына келтіретін мәлімдеді. Сонымен қатар орталық билік аймақтың мәртебесін шектейтін 155-ші бапты енгізіп, министрлер кеңесінің шұғыл отырысын өткізбек. Біз Каталония халқы өкілдері ретінде аймақ тұрғындарының жүктеген міндетіне сәйкес тәуелсіздігімізді жариялау құқығымызды жүзеге асырып отырмыз. Біз егемен тәуелсіз демократиялық Каталония республикасын құрамыз.